Қайырлы күн баршаңызға, Тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Мен Айгүл Нұрпейісқызы, бүгін сіздерге мынадай қысқа қонышты ерлер сілетегін тоқудың үлгісін көрсетемін. Бұл сілетек 40-41 размерге тоқылған. Сілетектің тоқылуы өте оңай. Бұл қонышынан бастап тоқылып, кейін алды тоқылаттағы, одан кейін бір келка жаны тоқылып, табан тоқылып, соңында артын қосамызды, кейін ернеуін күршекпізбен жинаймыз. Бұл слетик бірыңғай рельефный узормен тоқылған, бұл оң ілмектер. Және үш түрлі жіп. Бұны енді тоқу үшін бізге керегі шұлық тоқитын екі біз. Бұл екінші номерлі біз. Одан кейін күршек біз. Қайшы және айналма біз. Айналма біз менде үшінші номерлі. Кішкене мынау жіңішке екілік, мынау үштік біз. Мен жіңішке алған себебім, біз мына алдын бастаған кезде кішкене қаттырақ тоқимыз. Ол слетиктің кішкене қонышы теріліп тұру үшін. Және жіп, үш түрлі жіп, менде үш өуде мынандай Ализе Супер Лана деген жіп. Бұл жіптің құрамы 75% акрилді, 25% шерсті 100 граммдық жіп. Мен үш түрлі жіп, үш өуде осы Ализе Супер Лана жібі. Енді осы бізімізге ашық түсті жіптен 61 мек іліп алып, оны 4 қатар 10 үлмектермен тоқып шығамыз. Мен 4 қатар тоқып алдым 61 үлмекті. Енді слетиктің алдын тоқимыз. Алды 13 үлмектен тоқылған. Енді біз мына айналма бізімізге 24 үлмекті іліп аламыз. Тоқыма іліп аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 үлмекті іліп аламыздағы. Қара жіпті қосып, ары қарай 13 үлмекті тоқимыз. 10 қатарлармен тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Енді тек осы 13 үлмекті ғана тоқимыз. Мен мынандай жолдардан 9 жол тоқыдым. Мен 9 жол немесе 18 қатар тоқып алдым. Енді менде слетиктің жаны басталғандағыдай ашық түсті жіппен тоқылғандықпын. Мен мына ары қарай енді мына жерден бастап тоқиым. Ол үшін мен ілмектердің бәрін біздің екінші үшіне өткізіп аламын. Өткізіп алып мына жерге дейін тоқиым да мына жерден 9 ілмек іліп аламын. Мен 24 ілмекті тоқып алдым. Енді мына шетінен 9 ілмек іліп аламын. Әрбір шеткі ілмектерден. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 үлмек. 9 үлмек іліп алдым, енді ары қарай ортан тоқиым. Енді алды бізде кішкене бетіп домаланып тұру үшін, мен алдынан қазір 2 үлмекті қысқартамын. Осын 1 үлмекті тоқы аламындағы, енді 1 үлмекті тоқымай алып, 2-ні тоқып, тоқылған үлмектің үстінен асырамын тоқылмаған үлмекті. Енді 2-ші шетінен де тұра осылай қайталаймын. Тоқымай аламызды, тоқып алып, үстінен асырып, ары қарай тоқымыз. Енді мұна 2-ші шетінен де солай. Екінші шетінен де тағы 9 үлмек іліп аламыз.
bir, iki, üç. Енді ары қарай осы 77 ілмекті өз бетімізше тоқимыз. Егер следик кішкене биіктеу болсын десеңіздер, онда мына жанын тағы да кішкене тоқи түсеміз. Былай. Кішкене тоқи түсеміз, сол кезден ол кішкене биіктеу болады. Менде бұл кішкене қысқалау следик болғандықтан мен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 жол немесе 16 қатар тоқыдым. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен 8 жол тоқып алдым. Қазір следигіміз осылай көрінеді. Енді табанды тоқимыз. Табан бізде 9 ілмектен тоқылған. Енді осы 77 ілмектің 34 ілмегінен 2 шетіне қалдырамыз дағы. Ортасынан 9 ілмекті алып, мына жақта менде 34 ілмек бар. Енді 9 ілмекпен ары қарай табан тоқимыз. Ол үшін біз енді қара жіп, менде міне табан қара жіптен тоқылған. Сондықтан қара жіпті алып, мына жаңағы тоқыған жібімізді үзбейміз. Ол осылай тұрады, кейін артын қосып, және жанын несін қонышын осы жіппен жинаймыз. Енді міне қара жіпті қосып, табан 9 ілмек, 8 ілмекті тоқып аламыз дағы, 9-шы ілмекті 2 ілмектен бірі тоқимыз. 4-теу, 5, 6, 7, 8, 9-шы ілмекті жанындағы ілмекпен қосып, оң жағынан теріс тоқимыз соңғы ілмекті. Енді мына тоқыманың теріс жағынан келгенде керісінше соңғы 9-шы ілмекті жанындағы ілмекпен қосып, 2 ілмекті оң тоқимыз. Соңғы ілмек. Осылай енді өз бетімізше табанды өстіп, екі шеттерін қысқартып жабамыз. Соңғы үш ілмек қалғанға дейін. Мына шетте үш ілмек, мына шетте үш ілмек қалғанға дейін. Мен үш ілмектен қалғанша тоқып алдым. Енді ары қарай ортаны қысқартып, табанды жабамыз. Соңғы екі ілмек қалғанға дейін тоқып аламыз жеті ілмекті. 4-5-6 7 ілмекті тоқып алдық. Енді 2 ілмек ортадан және шеткі 1 ілмек 3 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Екінші шетінен де осылай. Өстіп енді 3 ілмекпен 3 ілмектен тоқып жабамыз. Өстіп аяғына дейін жабамыз енді. Осылайша табанды тоқып алдым. Енді бір ілмек қалды. Енді осы бір ілмекпен следикті теріс аударып артын жабамыз. Сол үшін күршік бізбен әрбір шеткі ішке қарап тұрған ілмектерден бір-бір ілмек іліп аламыз дағы. Осыны қалған бір ілмекке тоқып алып үстіп жабамыз. Әрбір ішкі ілмектерден бір ілмекті тоқып аламыз. Бірден тоқып аламыз да ілмекті тоқып аламыз. Тоқып аламыз және іліп аламыз. Өстіп енді артын қосып жабамыз. Сонда осылай көрінеді. Сырт жағынан осындай көрінеді. Мен артын жаптым, следиктің арты қазір осылай көрінеді. Енді бір ілмек қалды. Бір ілмекпен следиктің шетін жинаймыз. Шеті бізде столбикісіне кетам жиналған. Ол үшін бір ілмекті іліп аламыз дағы. Бір ілмекті шеткі ілмектен тоқып алып, екі ілмектен біреу, одан кейін екі ілмектен тағы да біреу тоқимыз. Іліп аламыз. Шеткі ілмектен тоқып алдық. Тоқып аламыз.
Осылай енді аяғына дейін тоқып шығамыз. Әр біріне шет кілмектерден тоқимыз міне. Шет кілмек. Осылай тоқып шығамыз. Міне осылайша бүгін біз сіздермен ерлер сілегін тоқудың ең оңай үлгісімен таныстық. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Бірақ эстетиктің тоқылуы өте қарапайым, бәрі түсінікті болып деп ойлаймын. Мен соңында мынандай жіптен осылай шнурок тоқып алдым дағы, оны шиыршықтап, мына жерден өткізіп, былай түйме тағып әдемілеп қойдым. Енді осы видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет айтамын. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.